өткұлық высика филе. Бұл сыртқы пішіні жағынан алмұрт тәріздес, бауырдың өткұлық шұңқырында орналасқан өттің қоймасы болып табылады десек те болады. Өткұлықтың біз ажыратамыз, құрылысына келетін болсақ, түбін ажыратамыз, денесін ажыратамыз, сонымен қатар мойынын ажыратамыз және түтігін ажыратамыз. Мынау түтігі, мынау жер мойны. Өткұлықтың шұғыл иіліп төмен қарай бағытталып, мінекей мынау түтігі өзінің да доктулис цистикус деп аталады. Осы доктулис гепатикуспен бірігеді де бір түтік доктули халидокусты құрайтын болады. Осы доктус халидокус верзунговтың түтігімен өзара бірігеді де 12 келіншектің үлкен бір түгіне ашылатын болады. Жалпы өткұлықтың негізгі көлемі 40-60 сантиметр болып келеді, ұзындығы 8-12 сантиметр, ені 30-50 миллиметр болып келеді. Өткұлықтың қабырғасының құрылысына келетін болсақ, ол шырышты, шыршасты, бұлшық етті және де сірлі қабықшалардан құрайды. Осының ішінде оның шыршасты негізі жақсы дамығанын көруге болады және де ол өткұлықтың түтігінде мына мойнының жағында қатпарлар түседі.